Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте жұмсақ, воздушный мини пиццалар дайындайтын боламыз. Алғаш дайындаған адамның қолынан келеді және өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Алдымен достар, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдымен бізге қамырына жылы сүт, ұн, сұйық май, дрож, тұз, қант қажет болады. Барлығы менде өлшенген, сіздерге описанияға жазып қалдыратын боламын. Жылы сүтке тұзды, дрожды, қантты салып араластырып, бетін жауып жылы жерге алып қоямыз. Апарасы осылай көтерілгеннен кейін ыңғайлы ыдысымызға сұйық майды құйып, ұнды шетінен салып отырып араластырып, қамыр илеп аламыз. Жұмсақтау қамыр илейтін боламыз. Қамырымызды жақсылап илеп, жылы жерге бетін жауып алып қоятын боламыз. Шамамен 40 минут немесе 1 сағаттай уақыт күтеміз. Кішкене көтерілгеннен кейін дайындауға кірісеміз. Мінекей осылай болып көтерілді. Менде оны 6 бөлікке бөліп алдым. Айтпақшы достар, бұл тестаның мөлшері 6 кішкентай мини пиццаларға арналған мөлшері. Сіздер қалауыңызша еселеп жасауыңызға болады. Осылай домалақтап алып, тағы да оның бетін жауып 15 минутқа алып қоятын боламыз. Кішкене көтерілгенін күтеміз. Одан кейін формамызға пергамент қағазын төсеп, оның үстіне қайтадан формасын келтіріп, барлығын осылай дайындап аламыз қолымызбен. Содан кейін бетін жауып, тағы да кішкене 10-15 минутқа алып қоюымызға болады, немесе бірден пісіруімізге болады пиццаны. Көтерілгеннен кейін, кішкене тұрғаннан кейін, осылай үстіне кетчупты салып, жағып, жақсылап қасықпен. Одан кейін қалауыңызша қандай шұжықтарыңыз бар, соны салсаңыздар да болады. Қалауыңызша помидор немесе басқа да көкөністерді салып араластырып бетіне жасауыңызға болады. Мен осы жолы сосискалардан жасадым, әдемілеп. Оның үстіне міндетті түрде майонезді осылай жақсаңыздар, одан сайын нәзік болып шығады. Үстіне терканың кішкентай көзінен өткізілген сырды сеуіп қоямыз және қызып тұрған пеште 180 градуста 20 минутта пісе қояды. Бұл пиццалар менің студент кезімдегі столовыйдағы пиццаларды есіме түсіреді. Өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Достар, міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, ұнайтынына сенімдімін. Лайк басып каналыма тіркелуді ұмытпаймыз достар.